Естеріңізде болса, мамыр айында өңір басшысы Асқар Мырзахметов жол көлік апаттарының алдын алу мақсатында жолаушылар тасымалдайтын көліктерін сапасын тексеруді тиісті мамандарға тапсырған болатын. Содан бері сан мәрте жергілікті полицейлер мен көлік инспекциясы автобекет маңы мен қала ішінде жолаушылар тасымалдайтын көліктерді ретке келтіріп ақ келеді. Осы іс-шараның аясында Батыс Қытай, Батыс Еуропа транзиттік халықаралық автожолының Жамбыл облысы аумағында қала аралық автобустарға тексеріс жүргізілді. Тексеріс барысында жол патрульдік полиция қызметкерлері жедел тексеру автобус іс-шарасын ұйымдастырды. Онда облыс аралық жолаушылар тасымалдайтын көліктердің құжаттары мен лицензиялары тексерілді. Осы көлікпен жүріп атқан жоқ, бұның бәрі, істелініп атқан дүниенің бәрі осы жолаушылардың қамтамасыз ету қауіпсіздігін біріншіден, одан екіншіден мынау ретке келтіру, мынау өздігінен жүріп атқан облысымызға мынау жаңағы налогтарын төлеу мәселесі. Тексеру кезінде өзге аймақтардың да көліктері назардан тыс қалмады. Тоқтатылған көліктердің басым көпшілігінде керекті құжаттары бар бола тұра жол жүру қағаздарының дұрыс емес екендігі анықталды. Нақтырақ айтсақ, бұл жүргізушілердің жолаушы тасымалдауға арналған сақтандыру құжаттары жоқ. Қазір біз тоқтатқан жаңа Ford бойынша мысалға айтайық, бұл Ford автокөлігінде незаконный перевозка пассажир болып отыр. Яғни бұл кісілерге қазір айыппұл 6012 теңге қысқартылған күйінде төленеді. Егер де бір апта көлемінде төленбеген жағдайда бұл кісіге 12025 теңге толығынан төлейді. Апат айтып келмейді, сондықтан мамандар көлік жүргізушілеріне жолға шықпас бұрын көлігін сайлап алу керектігін ескертеді. Нақ осындай тексерістер алдағы уақытта да жалғасын табатын болады. Райхан Шәлібекқызы, Тоқтар Терлікбаев, жаңалықтар қызметі.